Жанашырым ана, дара шыңым ана, бар асылым ана, шуағымсың, бағбанымсың әке, зор бағымсың әке, қорғанымсың әке, шырағымсың. Ана, аяулым өзіңмен мақтанамын, ана, мен сені Меккеге апарамын, ана, баланың қолдаған бақталамын, бұлағымсың, әке, бір жылы сөзіңе шаттанамын, әке, мен сені Меккеге апарамын, әке, биікке самғайды баптағаның, шынарымсың, әке. Құрметті Айдананың жанұясы, жақын жандары, отбасы, бүгінгі Айдананың туған күнімен шын жүректен құттықтаймын. Айдана менің группаласым, досым, комнаталасым. Айдана өте тәрбиелі, ақылды, жан-жақты, сонымен қатар өте көңілді қыз. Сондай қызды тәрбиелеп өсіргендеріңізге сіздерге үлкен алғыс білдіреміз. Біз Айдананы қатты жақсы көреміз. Саламатсыз, Айдананың туыстары, ата анасы, қыздарыңыздың туған күні құтты болсын. Қыздарыңыздың қызығын көріп, көз қуанышы болып жүре беріңіздер. Бүгін маған жақын жандардың бірі Айданадай керемет қыздың төл мерекесі. Айдананың жақындары, туыстары, ата-аналары, осындай ерке қыздың туған күнімен сіздерді де шын жүректен құттықтаймын. Айдана маған жақын жан, сырлас дос және де менің бауырымдай болып кеткен жан. Ол үнемі жақындарына көмектесуге даяр тұратын, жылулығын шашып жүретін сондай керемет жан. Осындай қызды тәрбиелеп өсіргендеріңіз үшін сіздерге мың алғыс. Және біз Айдананы өте қатты жақсы көреміз және әрқашан жанында қолдау көрсетіп жүруге уәде береміз. Және Айдананың туылған күні. Сәлеметсіздер ме, Айдананың туған туысқандары! Сіздерді Айдана қыздарыңыздың туылған күнімен шын жүректен құттықтаймын және Айданадай керемет қыз үшін сіздерге көп көп рахмет. Құрметті Айдананың ата анасы, сіздерді қыздарыңыздың туған күнімен құттықтай отырып, деннің сау болғанын, ғұмырдың ұзақ болғанын және де басының амандығын тіледік. Айдана біздің жанымызда өте мейірімді, өзінің шуағын шашып жүретін, өте адал, жан жақты адамдардың бірі. Осындай қызды сыйлап, біздің өмірімізге, біздің арамызға сыйлағандарыңыз үшін сіздерге үлкен үлкен алғысымызды білдіреміз. Рахмет. Құрметті Айдананың туған туысқандары, отбасы, сіздерді қыздарыңыздың туған күнімен шын жүректен құттықтаймын. Өмірде барлық жақсылық тілеймін, жетістіктерге жете берсін, бақытты болсын. Құрметті Айдананың отбасы, Айдананың әжесі, ата анасы, бауырлары. Бүгін біздің ерекше қызымыз, сүйкімді қызымыз, әдемі қызымыз Айдананың өмірге келген күні. Сіздерді осы сіздер үшін ерекше күнмен шын жүректен құттықтағым келеді. Айдана біз үшін ерекше жан. Ол біздің ортамызда өте сыйлы, өзінің ақылдарын қосып жүретін, үнемі қолдап жүретін алтындай қыз. Осындай қызды тәрбиелеп өсіріп, біздің ортамызға қосып жібергендеріңіз үшін көптеген алғысымызды білдіргіміз келеді. Біз Айдананы шын жүректен жақсы көреміз. Зейнеп әже, Роза әже, папа, мама, көке, мен сендерді қатты жақсы көремін. Мама, папа, мені өмірге әкелгендеріңіз үшін көп көп рахмет. Мама, папа, мен сіздердің маған артып отырған сенімдеріңізді ақтауға, үміттеріңізді ақтауға барынша тырысамын. Оқуымды жақсы аяқтап, Сіздер қалағандай ақылды қыз болуға тырысамын. Сіздерге көп көп рахмет, менің осылай маған бақытты өмір сыйлағандарыңыз үшін, бақытты балалық шақ сыйлағандарыңыз үшін, барлығы үшін көп көп рахмет. Айдананың туған күнімен! Құттықтаймыз!